Bugün Britandıktar ışın tarihi gün tağ mürageri 3-ci Charles'ge tajki güzü jurası ötedi. Bıraq buğan Buqara'nın köz qarası ər türlü. Biri riza bolsa, endi biri monarhiya jüyesine qarsı. Soğan qaramastan aytılı oqiğanı görüge asıqan jırtın qarası qalın. Mimandar şetelden de kelip jatır. Toğıraq tilşi materialında. Bugün Ulu Britanya elinin şejiresine mängen etin gün. 70 yılda alğaş ret jaña patşanı ulıqtau rәсім ötedi. Taq mürageri 3-cü Charles, jarı Camilla patşayım konsertpen birge tajget. Saltanat şara ğasırlar boy kalıptastırgan dasturge say ötet. Yelde 3 gün boyu merekelik şaralar uyumdastırılıp, halıq toy toylap dumandatat. Tek Britandıktar gana osı rəsimnin bar sən saltanatını saxtap keled. Monarhiya degende azamattardın oyuna keletinde osı. Jalpı oluqtau rəsimi el tarihinin ajıramas bir bölüge sanalat. Бирок соңғы кезде ел арасында монархия жүйесіне қарсы пікірлер көптеп айтылып жүр. Сауалнамаларға сәйкес, біраз тұрғын таққа отырған патшаның орнына мемлекетті басқаратын президентті көргісі келеді. Тіпті бейбіт митингке шығып, бұл пікірлерін жасырмай айтпақ. Мың адам жиналады, мүмкін одан да көп болатын шығар. Бәрі қолдарына сары плакат пен ту ұстап, бұл біздің патша емес деп ұрандатады. Мұндағы мақсатымыз шеруді еленбей қалмайтындай жағдайға жеткізу. Британдықтардың тағы бір бөлігі рәсімге жұмсалатын қаржыны босқа рәсуалау емес пе деп санайды. Өйткені елде инфляция бой бермей тұр. Расымен де ұйымдастырушылардың алдын ала есебі бойынша рәсімге шамамен 113 миллион евро жұмсалады. Кезінде 2-ші Елизаветаны ұлықтау кезінде бұдан 2 есе аз қаржы кеткен болатын. Десе де шығын өзін тез ақтауы мүмкін. Себебі салтанатты шара шетелдерде тікелей эфирде көрсетіледі. Бұдан бөлек, жаңа патшаның тәж кию рәсімін өз көзімен көру үшін Британияға біраз елдің азаматтары аттанып жатыр. Біз патшаның отбасында болып жатқан жайттарды назардан тыс қалдырмаймыз. Бүгінгі оқиғаны тарихи сәт дер едім. Бұған дейін мен патшаның мерейтойына арналған мерекелік іс-шарада болғанмын. Меніңше бұл сәт өмір бойына сақталатын естелік. Сондықтан да осында келдік. Британ жеріне тек туристер ғана барып жатқан жоқ. Өзге елдің монархтары да ұлықтау рәсіміне қатысуға кетіп жатыр. Мәселен, жуырда Лондонға Жапония императоры мен оның отбасы мінген ұшақ келіп қонды. Ғани Мұқашұлы, Хабар 24.